Халқаралық білім көрмесі Оралда жалғасын тапты. Әлемдегі алдыңғы қатарлы 50 университет өкілдері жергілікті жастарға шетелде оқу мүмкіндіктерін сүндірді. Бүгін Хадиша Бөкеев атындағы облысты қазақ драма театрына жүздеген жас жиналды. Барлығы шетелдің үздік оқу орындарында сапалы білім алғысы келеді. АқШ, Еуропа және ТМД елдеріндегі көшбасшы университеттерден келген мамандар білімпаз жастарға жан-жақты кеңес берді. Ақылы оқумен қатар грант иелену жолдарын түсіндірді. Ол үшін талапкер ең алдымен халықаралық тілде еркін сөйлей алуы тиіс. Кейін білім деңгейі сыналады. Гранттар үш санатқа топтастырылған. Қазір шетелде 150 мыңға жуық отандасымыз білім алуда. Әлемдік университеттерден Қазақстан жастарына бөлінетін гранттар саны жыл санап артып келеді. Алдағы 5 жылда шетелде оқитын қазақстандықтар саны 2,5 есеге артуы мүмкін. Бұл сарапшылардың пікірі. Біздің аналитиктердің байқауынша ол 400 мыңға дейін жетеді деп отыр. Гранттардың үш категориясы бар. Грант A, Грант B, Грант C дейді. Грант A ол бүкіл жаңағы билеттерін, бүкіл стипендиясын, тегін оқу, соның бәрі төленеді. Екінші Грант B ол тек қана оқу және тұратын орнын ғана төлейді. Үшіншісі Гранси ол тек қана оқуды ғана төлейді.